Армысыздар жайлауында жылқы жайлаған, қазанында қазы қайнаған қазақ елі. Эфирде тобыл тынысы бағдарламасы. Бұл дегеніміз сағаттың телетуры 12:00-ге соғылған кезде, алдағы бір жарым сағат уақытта Қостанай телеарнасын қосып, тобыл тынысы бағдарламасын көрулеріңіз керек деген сөз. Біз сіздердің қызметтеріңізге жарау үшін келіп қалған жайымыз бар. Эфир тізгінде Рахат Сейітхан және мен сұлу да сымбатты әріптесім. Анастасия Серикова. Сәлеметсіз бе, қымбатты достар. Добрый день, дорогие друзья. Рады видеть каждого. Мы, как всегда, с Рахатом в эфире. Радуем вас, дарим позитив. Вот. Ну и, конечно же, каждый эфир мы ждем ваши звонки по телефону 54-39-04. Как же приятно начинать программу, да, со звонков. С добрыми пожеланиями, такой вот намек, поэтому вы уже потихоньку подходите к своим телефонам, набирайте наш номер, мы ждем от вас пожеланий и хороших, теплых слов. Я құрметті көрермендер, тобылтынсы бағдарламасы тікелей эфирді жұмыс істеп жатқан тағы да естеріңізге сала кетеміз. 54-39-04 номеріне хабарласу арқылы сіздер өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді, құттықтауларыңызды, көңіл күйлеріңізді де білдірсеңіздер болады. Біз сіздердің әрбір хабарласқан қоңырауларыңызға күтеміз, әрбір қоңырауларыңызды жегім келеді. Және де алдағы уақытта күндеріңізге сәттілік тілей отыра, біздің әріптестеріміз дайындаған қызықты ақпараттармен қонақтарымыз бар. Өте бүгінгі эфир басқалардан өзгерек, себебі бүгін бізде сіздерге дайындаған қызықты сұхбаттарымыз бар. Өте қызық кесем болады, сондықтан да арнамыздан алыстамай, алдағы бір жарым сағат уақытта бізбен бірге болыңыздар дегіміз келеді. Друзья, ну а сейчас для вас прогноз погоды. Узнаем, какой он будет сегодня. Ауа райына назар саламыз. Слушайте, пришло сообщение с поздравлением. Конечно же, нужно его срочно прочитать. Поздравляем повелительницу цифр и волшебника бухгалтерии и просто замечательного человека Бекулиеву Зуру Жуматовну. Поздравляем вас. Это сообщение написала ваша коллега Динара. Ну и, конечно же, мы присоединяемся. Поздравляем вас с днем рождения. Пусть у вас будет просто все замечательно в жизни. Крепкого здоровья и всего самого наилучшего. Я туған күніңізбен құттықтай отыра, ісіңізге береке, өміріңізге мереке тілейміз, және де денсаулығыңыз мықты болсын. Осындай әріптестер бар адамды қандай бақытты, иә? Осы құттықтап, туған күнімен құттықтау жазып жатқанның өзі. Құрметті көрермендер, сондықтан да сіздер де осылай хабарласып, немесе осы экранда көрсетілген номер арқылы хаттар жазып, тілектеріңізді, құттықтауларыңызды білдірсеңіздер болады. Біз жаңа жоғарыда айтып өткендей, әрбір құттықтау ізгі лебіздеріңізге ризамыз, разымыз, және де күтудеміз. Ну что, друзья, все-таки хорошо, когда есть такие коллеги, да, близкие люди, которые могут написать теплые слова, поздравления. Ну и, конечно же, мы с большим удовольствием их читаем, поздравляем. Вообще хорошо, когда у тебя много друзей и знакомых. Согласись? Я манайымды таспен қоршама, доспен қорша дейді. Сондықтан да әрдайым дос бол, дос іздеп, әрдайым осылай жақындарыңызды тек қана жақсы адамдармен қоршаңыздар дегім келеді. Доссыз өмір бос дейді. Сондықтан да әрдайым осындай адамдармен қарым қатынаста болып, жақсы қарым қатынаста болып, әрдайым осы бір көңіл күйді көтеретіндей адамдарды маңайына жинап, қиын кезде қол ұшын созатын адамдардың болғанына не жетсін шіркін. Хорошо сказал. Друзья, ну а какая же программа без музыки? Арине. Музыка наше все. Лекарство от всех болезней. В общем-то, я вам намекаю, что самое время включить сейчас музыку, насладиться ей. Ну а после вот-вот скоро подойдут наши любимые гости. Я бара аурудың емі болған, келесі кезекті әуенге беретін боламыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Внимание на экран.
сөзді ойлы бойлы еңселі қазақ екенін сезді. Ал енді құрметті көрермендер, арнамызға келіп түскен қоңырау бар екен. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Добрый день. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар, рахат аға. Здравствуйте, еще раз, Анастасия. Еще раз здравствуйте, рады вас слышать. Да, я тоже рады слышать. Как обещал, звонил. Все, да. мы очень рады. Вы, наверное, уже позавтракали, да, или даже пообедали вкусно? Нет, еще нет. Сейчас будем. Хвайстер, рахат аға, бүгінгі сейсенбі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Ассаламу алейкум, барша қазақ еліне. Күндеріңізге сәттілік тілеймін. Сонымен қатар бүгінгі мерекелер құтты болсын. Бүгін валюта күні екен, сонымен қатар қаржыгерлердің күн екен, сол екі мерекемен барсасын шын жүрегімнен құттықтаймын. Ұлтты жаңа теңгеміз, ақшамыз көркейе берсін, өсе берсін, гүлдене берсін деген келеді. Енді сол пікір айтайын деп, тақырыптар бойынша ойымды айта кетейін деп хабарластыр едім. Әрине. Сізге көп рахмет. Сол қандай тақырыптар болады бүгін деп сұрайын деген едім.
Бүгін тақырыптар өте қызық тақырыптар. Тафтингтеген тақырып болады, яғни кілем тоқу шебері. Мысалы, бүгінгі мінекі бірінші легіміздің қонағы бар, зумба бие бойынша әртүрлі. Мысалы, қазақ ауыл әйелдерінің мүшесі келеді бүгін бізге қонақта. Сондықтан да тақырыптар өте қызықты. Бізбен алдағы бір жарым сағатта бірге болсаңыздар, өздеріңізге қызықты ақпарат аласыздар. Күндеріңізде толықтай сәтті өтуіне біз сіздерге кепілдік береміз. Аха, жарайды. Тағы да бір рет күндеріңізге сәттілік тілеймін. Сәтті болсын баршасына. Сәлем жолдаймын. Рахмет, сіздің де күніңіз сәтті өтсін. Осы бір күніңіз жақсы бір қоңыраудан бастап жатсыз. Алдағы уақытта да толықтай күніңіз емес, өміріңіз толықтай ақ жол болсын деген біледі. Хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, осындай жылы лебіздеріңіз болса, құттықтауларыңыз болса, біз әрдайым насекеміз күтеміз сіздерді. Сондықтан да хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 54-39-04, біз сіздерді әрдайым күтеміз деп жалықпаймын. Ну и как ты уже сказал, что первая тема – это у нас фитнес, зумба, ну, в общем, здоровый образ жизни. И поэтому сегодня у нас в гостях зумба-инструктор. Всех позитива, очаровательная Амира Рахметова. Добро пожаловать к нам. Здравствуйте. Слушайте, ну вот вы уже сидите и уже сразу заряжаете вот этой позитивной энергией. Еще, да. еще не начали, а уже заряжаемся. Давайте начнем с того, что же такое все-таки зумба. Зумба – это популярное спортивное оздоровительное направление танцев и фитнеса, целой танцевальной программы, которая охватила весь мир. Сейчас кому-то скажи слово зумба, не найдется ни одного человека, который не знает. Все в курсе, что такое зумба. Это танцы, это драйв, это кайф, это адреналин. Танцуешь, поешь, улыбаешься, заряжаешь людей. И, конечно же, становишься лучше, красивше, стройнее и здоровее. Вот. Это вот самое главное. Амира, вы скажите все-таки, многие спрашивают, ну, зумба – это танцы или все-таки фитнес? Или здесь как-то вот коллаборация? Да, здесь коллаборация, здесь микс. Основа танцевальная, то есть латиноамериканские ритмы, мировые, современные, все направления в танцах от разных народов, от разных культур. То есть здесь все в комплексе, за счет этого интересно заниматься. То есть эта программа, эта тренировка никогда не надоедает. Ты каждый раз обучаешься и видишь себя в новом направлении. То, что ты в жизни бы не сделала, ты начинаешь танцевать афроамериканские ритмы, кумби, меренги, сальса, реггетон, индия, белли-дэнс. Супер! Вообще, что может быть круче? Все, просто зумба собирает в себе все. Да, это микс. Основа – танцы плюс фитнес-упражнения. Угу. Это круто. То есть люди сразу приходят в форму. Ну, я знаю, что зумба очень популярна для тех, кто хочет постройнить. Да, в первую очередь. А как вы пришли в зумбу? Есть у вас история, вот как вы с ней познакомились, как вы начали танцевать? Есть. Вообще, я с детства любила танцевать. Люблю, обожаю. И мне на раз просто получалось заводить толпу. С детства, с 3-5 лет выходила в центр и всех заряжала. Взрослых людей, они не могли остановиться. Зато, а я танцевала без остановки. Что и происходит по сей день. Я заряжаю девчат, делаю их красивее, стройнее, ну и, конечно же, спортивнее. А получилось как? Всегда была в спорте, начиная со школьного возраста. Это какой спорт? Спорт – это и танцы. То есть мы постановки ставили танцевальные, в школе выступали. На мероприятиях. В общем, красотка, активистка, спортсменка, эстафеты, капитаном команды волейбольной была. То есть постоянно спорт. То есть вы зажигали везде? Я везде. Везде успевали все. Да. Но потом прошли годы, я стала бухгалтером, получила бухгалтерское образование. И как бы это было внутри меня. Но я всегда посещала какие-то тренировки. Всегда. А, то есть параллельно вы все равно ходили? То есть всегда. Вот работаете, да. Вроде как ушли в бухгалтерию, да, так казалось бы, да? Казалось, ну. Да. Работаешь бухгалтером, считаешь. Там циферки, запятые, да, такая, но только спокойствие, работа, да, и равновешенность. Заканчивалась работа, я бежала на там индивидуальные тренировки либо групповые, ну обязательно. И потом прошло время, я смотрела телевизор, увидела такую супер яркую рекламку, где рассказывалось про это направление, яркое, классное, суперское, такое вот танцевальное, все, что мне подходит. Ну, как бы настолько мне это зарядило, настолько мне это понравилось, а особенно основатель этой программы Бета Перес, колумбиец, известный хореограф, который, мини-предыстория, история, пришел на свои тренировки, он вел обычный фитнес. Присели, отжались, упали и так далее, и забыл диски. А так как он колумбиец, это у них крови, бедра, ручки,
ножки, да, зажигать. Он еще такой красавчик весь, подкачанный. Он возвращается в свою машину, берет диски с обычной латиноамериканской музыкой и начинает, включает, значит, проигрыватель и начинает танцевать. И делает микс в голове и показывает, как инструктор на себе уже движение. Бедра, ручки, хоп, присели, там выпад, шажок, тут уже тряска афроамериканская. И пошло дело. Пошло дело, людям это понравилось, и в 2001 году уже официально открыли это направление и стали развивать. А в 2011 году уже узнали страны СНГ, Россия, Казахстан, и пошло-поехало. Вот. И я увидела эту рекламку, и мне так захотелось. Это были уже какие-то тренировки. Вы увидели, в смысле, что здесь, в городе, проводятся тренировки уже какие-то первые, да? В городе у нас проводились, да, девочки начинали. Но самое интересное, что здесь именно рассказывал, что можно стать инструктором, ездить. Диски. Да, да. В эту профессию уже. Мне прям так это понравилось, я решила попробовать. Ну вот, попробовала и не смогла вырваться из этой яркости, красоты, музыки, танцев. Ну и, конечно же, мне захотелось в первую очередь стать проводником для нашего города Кустаная, стать лучшим, веселым, зажигательным тренером, и чтобы у всех был эффект, результат, и все занимались спортом. Почему спортом? Спорт просто, да, просто фитнес как бы надоедает. А вот когда это через танцы, когда твое тело поет, танцует, когда каждая ручка махнула красиво, присела красиво, тело гибкое, пластичное, тогда ты понимаешь, что да, ты идешь правильным путем, и все за тобой идут и улучшаются, и оздоравливаются. Ну вот все-таки, когда смотришь, да, на фитнес, да, инструкторов или зумбу инструкторов, всегда видишь результат, ну, вот на примере вас, да, вот вы сразу, у вас такая энергетика, и все равно как бы для зумбы инструктора, вот фитнес-инструктор, да, он может быть такой какой-то серьезный более, да, а зумба инструктора, ну, хочешь позитива, хочешь, чтобы человек был улыбчивый, не знаю почему, наверное, потому что музыка, да, такая, или что, или сама по себе эта дисциплина, но как-то я вот не представляю, что зумба инструктор это такой суровый человек, который говорит, так, лево, вправо, хочется, вот, вы даже на тренировках, я вот видела неоднократно, кричите за вас такие там зажигалки, да, давай, ты помнишь на зумбу инструктора? Да, у них вот начинается Тань, хей! И вот ты хочешь, ручки не хочешь, влево, ты ручки тебя, вправо. Да, да, и ты хочешь, не хочешь, ты вместе с ними уже кричишь, тебе надо сходить. Сол бару керек сол бізге де. Біз де жалпы өзімізді осылай билік қоятынымыз бар, бірақ та бұны зумба деп аталатынын білмеппін, билейтін биіміз. Ну, зумба это же вот как бы не совсем же танцы, видишь, это же зумба, это еще и фитнес, такой вот странно смешанный. Да, но мне чем нравится зумба, это направление, да, тем, что, допустим, каждый человек хочет танцевать, любит, но не все это себе позволяют в плане в голове. Кажется, я приду, на меня будут все смотреть, что я там буду, у меня получится, не получится. Все думают, что они деревянные, например, да. Вот если у меня подруга так говорит, я деревянная, я не смогу танцевать. Я сама про себя тоже думаю, что у меня нет пластики и все, а зумба, я, кажется, не требует. Она раскрывает. Вот я всегда девочкам говорю, и всем, кто приходит, приходите с детишками, ко мне ходят бабушки, дедушки, детишки, внучки, там, ну, в общем, все даже родственники. Да, то есть ограничений в возрасте нет. Спортивная подготовка не нужна. Просто приходишь и повторяешь за тренером. И к чему я говорю? К тому, что уходит комплексы, зажатости, уходят детские страхи, уходят лишние мысли в голове, которые нас порой на работе грузят и в обычной жизни. А когда мы приходим на тренировку, мы это все скидываем. И самое классное, что через танцы, фитнес и музыку. И я всегда девочкам говорю, наше тело – это наш тренажер. Нам не нужно ничего лишнего. Вот вы пришли, зеркало, инструктор, тренер, и вы повторяете все. Раскрепощайтесь, забудьте, час посвятите себе и думайте только о себе любимой. И тогда все вам миллиарды раз окупится. Главное – здоровье, главное – не лениться, приходить на тренировочки, и я вас обязательно заряжу. А вот вы все-таки в итоге ушли с бухгалтерии или да? Да. Все-таки оставили это. Вы знаете, так затянуло, хотела попробовать, очень понравилось, и затянуло так, что я поменяла кардинально профессию и параллельно выучилась на хореографа. Теперь я веду не только зумбу, но и разные направления, абсолютно разные танцы. То есть я это все миксую, и у меня в одной программе человек получает все, что нужно для развития тела, мышц.
То есть вы связали то, что у вас было с детства? Да. Та самая танцующая девочка? Да, правда. Стала, да, уже такой более взрослой девушкой, и уже теперь уже в танце уже профессионально. Вообще удивительно, приятно. Да, так получилось, и я очень рада, я очень благодарна, что так звезды совпали, я просто кайфую. Я говорю, вот, допустим, как бы я бы без своих тренировочек? Настолько всегда девчонок мотивирую на то, чтобы... Никогда не сдавались, никогда не боялись. Приходили и делали. А остальное все будет как по маслу. Главное – старание. Вот. Ну, а танцы, они, конечно, затянули. Поэтому была бухгалтером, стала хореографом. Круто! Ну да, это действительно. А вот смотрите, вы уже сказали, что учились еще на хореографа дополнительно. Угу. А вообще, требуется ли зумбо-инструктору проходить какие-нибудь дополнительные мастер-классы? Есть ли какое-то повышение вообще? Требуется. Изначально нужно получить сертификат официальный. Самый первый, так? Да, самый первый. Я ездила в Алмату, обучалась. У нас был мастер-класс, три дня активных, позитивных, заряженных. Нам все рассказывали, показывали на практике. Очень много мы конспектировали. Очень много у нас Наталья Бул, тогда преподаватель из Лондона, но она нам очень много дала. И здесь главное взять. То есть вот ты впитываешь, если тебе это интересно, и потом, когда ты приезжаешь в свой город, ты уже показываешь, на что ты способен, можешь ли ты дальше двигаться с этой базой, с этим багажом. Ну и, конечно же, и продолжаешь вести. Кто-то обучается, но не продолжает вести. Mm-hmm. По-разному бывает. Но да, для начала нужно получить сертификат, потом его периодически поддерживать, и, конечно же, можно дальше развиваться. Есть направление Zumba Kids, есть направление силовая Zumba Strong. А вот что такое силовая Zumba Strong? Силовая – это когда больше силовых упражнений. То есть больше, тяжелая, да, больше отжиманий, больше приседаний, и меньше танцев. Все так, вот больше вот так фитнеса, как бы, ну, такого силового. Ну, силовое я тоже включаю, у меня тоже микс, это все в комплексе, но обязательно танцы, без танцев никуда, потому что просто силовое надоедает человеку. Я говорю, монотонные упражнения, сел, присел, там встал, подпрыгнул. А когда это в комплексе, то это дает и потрясающий эффект для фигурки, и для человека, для самого настроения всегда хорошее, улучшенное, повышенное, иммунная система, то есть вот практически все девочки, которые ко мне ходят, они не болеют. Mm-hmm. Все, от таблеток отказались. Повышает иммунитет. Повышает иммунитет. Чувствует себя очень молодо и красиво. Минус 10 лет. Это да, кстати, вот я заметила, все, кто занимается зубы много лет, действительно всегда такие в тонусе, всегда такие подтянутые. А мужчины вот ходят к вам на фитнес, да, на зубы? Вопрос, да. Первое время, когда я вела, очень много парней приходило, и взрослых, и вот таких красивых, молодых. Намек тебе, что идти заниматься зумбой. Ага. Да, и подростков, и друзья, там, музыканты, и парочки приходили, муж с женой хотят вместе танцевать. Это все было где-то год, два, три, все. Ну, так как у нас город прекрасный, ну, иногда парни думают, мужчины, что, мол, это не для меня, потому что что говорить о мужчинах, если девушки сомневаются в себе? Я говорю, не сомневаемся, приходим и делаем. Вот, поэтому мужчины, да. Думаю, что, наверное, все-таки это... Вот я слышала просто о том, что зумба, вот я, кстати, от одного парня слышала, что зумба – это более там женский, да, вид такой фитнеса и так далее. Нет, кстати. Есть такое, да, вот тут мнение, но это понятно, что ошибочное мнение, а на самом деле есть ведь инструктора даже парни, насколько... Да, и очень много. По миру очень много. За границей... Особенно, да, где-нибудь вот Латинская Америка и так далее, я вот видела их фотографии, у них там много парней. Очень много парней, мужчин, которые открыты к этому направлению, и они конкретно рьяно развиваются и за собой ведут толпы. И очень много мужчин и парней посещают, особенно за границей. В Алмате у нас мальчики тоже уже полюбили зумбу. Да. В Астане как бы, ну, в Алмате особенно, так как город большой, все там красиво, здорово. Это наша культурная столица, можно сказать, Алмата, да? Поэтому, да, поэтому там классно на это смотрят. Ярче, да, развивается, быстрее немножко. А вот вопрос. Вот, например, человек хочет заняться зумбой, нужна ли ему какая-то специальная одежда, вообще в чем занимаются зумбой? Вы знаете, всегда говорю, что никакой специальной одежды не нужно, не надо бежать в магазин, тратить какие-то миллиарды там на спортивную одежду. Берем самую удобную, что есть. Вот с лета осталось лосинки, футболка, на ноги кроссовки, хорошее настроение, водичку, маленькое полотенчико протираться и прекрасное настроение и заряд. И все. Угу. То есть специально ничего не нужно.
очень удобную одежду. А вот шортики. Кроссовки вы сказали. Почему в чешках нельзя? Потому что стопа в танце должна быть защищена. В любом случае, средняя такая подошва, ну, высокую не обязательно, среднюю, для того, чтобы мы танцуем там постоянно, пятка-носок, пятка-носок, но в основном на носочках. И чтобы вот трений различных, набиваний костяшек не было, нужно защищать. Но есть девочки, которым удобно в чешках заниматься. Я всегда говорю, по ощущениям. Вот, вы чувствуете, вам удобно? Да. Потому что я не могу заставить там, вот, а кому-то, а в основном, конечно, кроссовки. Кроссовки, чтобы все защищено. Лосинки, шортики, топик, футболочка. Все. Главное, что впитывал, потому что будет очень активные тренировочки, эффект сауны. Обеспечен. Да. Поэтому все, чтобы только было удобно. А остальное мы смотрим в зеркало, улыбаемся, сами себе поем, там заряжаемся. У нас весело. Энергетика. Да. Такая, да. Так, Амира, через несколько минут продолжим сейчас беседу. Друзья, вы не переключайтесь, потому что мы сейчас еще с вами узнаем, есть ли или существуют ли какие-нибудь противопоказания, да, для тех, кто хочет заниматься зумбой. Осындай шамалы, осындай бір жақсы сұхбатты шамалы бір үзілістен кейін ары-қарай жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Внимание на экран. Тоқты, күн жарқын болады. Сіз басқалардың жіберген қателерін түзетуіңіз керек. Қиын жағдайға тап болған адамдарға көмектесуіңіз қажет. Бұл кейде мазаңызды алуы мүмкін, бірақ сізді пайдалы нәрсе істеп жатырмын деген ой шабыттандырады және қолдау көрсетеді. Торпақ, сіз күтпеген жерден бұрын сізді ғана емес, көптеген достарыңызды да мазалаған мәселелерді шешесіз. Сәтті сәйкестіктер қызықты ойларға түрткі болады. Таныс болып көрінген нәрсеге жаңа көзқараспен қарауға көмектеседі. Мүмкін сіз алдағы уақытта жоспарларыңызды түзеткіңіз келетін шығар, және бұл дұрыс шешім болуы мүмкін. Егіздер, басқалармен қарым-қатынаста өзгерістер болуы мүмкін. Сіз кезгелген сөзіңізді әдеттегіден әлде қайда мұқият тыңдайтыныңызды байқайсыз. Бұрын жеңілдік жасағысы келмейтіндермен де келіссөздер жүргізу оңай болады. Жанжалдасып қалған адамдармен татуласқысы келетін егіздер үшін ешқандай қиындық болмайды. Шаян, маңызды әңгімелерді кейінге қалдырған дұрыс. Бүгінгі күн тіпті болмашы келіспеушіліктер ұзақ уақыт бойы қарым-қатынасты күңгірттендіретін ұзақ дауларды, қақтығыстарды тудыруы мүмкін. Тіпті ең жақын адамдарыңыз сізді бүгін мүлдем түсінбеуі мүмкін. Ашуланбауға тырысыңыз. Жақсы көңіл күй мен оң көзқарастарды сақтасаңыз, жағдай жақын арада жақсы жаққа өзгереді. Арыстан, жаңа бизнес бастау үшін жақсы күн. Сіз басқалардың қолынан келмейтін міндеттерді шешуді тамаша жеңесіз. Әсерлі жетістікке жетесіз. Сіздің жеңістеріңіз елеусіз қалмайды. Оларға өте әртүрлі адамдар назар аударады және олардың көпшілігі сізді жақынырақ білгісі келеді. Бикеш, бүгін үлкен ынтамен құрған жоспарларыңыз шындыққа жанаспауы мүмкін. Оларды жүзеге асыруға кіріспес бұрын бәрін де дұрыс ойластырыңыз. Өзгелерден көп нәрсе күтпеу, өз күшіне сену маңызды. Өткенде жинақталған тәжірибе пайдалы болатыны сөзсіз. Таразы, керемет өнімді күн. Табандылық көрсетіңіз. Бұрын сізге және басқаларға мүмкін емес болып көрінген нәрсеге қол жеткізуге мүмкіндігіңіз болады. Бастапқыда сіз өз күшіңізге сенуіңіз керек. Одақтастар мен көмекшілер сәл кейінірек жетеді. Мүмкін жоспарланбаған сапарларды күтіп тұрған шығар. Сары шаян, егер сіз осы күнге маңызды нәрсе жоспарласаңыз, мүмкіндігінше ертерек әрекет ете бастаңыз. Таңертең оң үрдістердің әсері әсіресе күшті болады. Сіз тіпті ең батыл идеяларды жүзеге асыра аласыз. Мерген, идеялармен бөлісуге, бизнесте бастама көтеруге, жаңа іс бастауға тамаша күн. Жұлдыздар сіз тарапта болады. Олардың қолдауларының арқасында сіз күткеннен де жақсы нәтижелерге қол жеткізесіз. Тауышка, күннің басы маңызды істер үшін қолайлы болуы екі талай, бірақ ол әңгімелесуге, ескі және жаңа істерді, бұрын келіспеушіліктер тудырған мәселелерді талқылау үшін өте қолайлы. Суқиғыш, бұл күнде түсініспеушілік болмайды, алайда жақсы араласатын адамдармен тіл табысу қиын болуы мүмкін. Дегенмен сіз өткір бұрыштарды тегістеуге және күрделі қақтығыстарды болдырмауға тырысасыз. Балықтар, шамадан тыс жұмыс жасауға тырысыңыз. Стресстік жағдайлардан аулақ болыңыз. Бұл күн демалуға және жасаруға, жағдайды өзгертуге өте қолайлы. Друзья, ну а мы продолжаем разговаривать о зумбе. Самый, наверное, такой танцевальный вид фитнеса. Амира, ну все, я вот со следующим вопросом к вам все-таки. Есть ли какие-нибудь противопоказания для тех, кто вот, хочет заниматься зумбой? Вот кому нельзя?
Что мне нравится в этой программе, Анастасия, что противопоказаний и каких-то ограничений нет. Uh-huh. Ни возрастных нет ограничений, ни какая-то спортивная суперподготовка не нужна. Почему? Противопоказания только тем, у кого есть запрет официальный от врача, что вот кому-то нельзя заниматься, да, спортом, фитнесом. Здесь же идет такая оздоровительная гимнастика. Да, есть танцы, фитнес, но настолько работает все тело, настолько работают наши суставчики, связки, полностью наш организм приходит в тонус, что ограничений, противопоказаний нет. Абсолютно любой человек, любая девушка, любой парень могут прийти и начать тренироваться. И оздоравливаться, улучшаться и заряжаться. Ну, а самое главное, многие приходят просто научиться танцевать. Эта программа рассчитана на то, чтобы любой человек мог прийти и начать танцевать без какой-либо подготовки, только смотря на тренера. А тренер вам покажет, как надо. Поэтому супер! Это главное. А еще что классно в зумбе, что она заряжает позитивом. Да. Все-таки действительно атмосфера такая, энергетика зумбы очень позитивная. Очень, когда приходишь на тренировки, смотришь, как у вас все командно это происходит, весело, интересно. А как вы подбираете музыку? Как-то вот выбираете из каких-то там, не знаю, интересов? Я и составляю сама композиции, и выбираю музыку. Иногда мне понравится какая-то музыкальная композиция, допустим, песня вышла новая, классно, но нет ни движений на нее, ничего. В голове начинаю придумывать на ходу, могу за 2 минуты придумать танец, быстро его хоп-хоп расставить и уже дать на тренировках. То есть у меня вот такой вот талант имеется, если мне сильно нравится песня. Ну, если как бы так себе, могу какие-то танцы переделать, что-то увидела интересное, потому что иногда бывает заграничные танцы, они такие, на правую сторону они работают, на левую они не работают. Я ставлю так танец, чтобы у нас работала и правая сторона, и левая. И правое полушарие, и левое. Оно работает на, вот так вот, накрест. То есть, когда мы работаем правым, у нас работает левое. Когда мы работаем левым, у нас работает правым. И когда вы, если вы придете на тренировочки, увидите, а девочки мои знают уже, у нас всегда работает, если правая, то левая ножка, если левая ручка, то правая. Это круто. Во-первых, помимо того, что мы меняем и улучшаем и свое настроение, и свою фигурку, и улучшаем свое здоровье, мы еще тренируем свою память, мы еще работаем над, ощущаем себя в пространстве, то есть вестибулярный аппарат развиваем. Работа в пространстве, ощущение себя. Захотела, присела, захотела, отжалась, захотела, подпрыгнула, захотела, запела. То есть именно раскрепощаемся, раскрываемся и умеем владеть своим телом. Потому что это помогает не только на тренировке, но и в жизни, как я говорю. Все девочки, которые ко мне ходят, у них меняется кардинально жизнь. Почему? Потому что яркие, красивые, уверенные, жизнерадостные, самооценка поднимается, в жизни начинает все удаваться, в работе и так далее. Поэтому это круто. То есть зумба – это не только, да, там, так сказать, танцы, фитнес. Это не только веселье. Это еще такая психология, да, да, и такая, да, повышение самооценки. Но это действительно важно, особенно женской половине. Обязательно. Я девчонкам говорю, девчата, танцы – это лучшее, что может раскрыть нашу женскую энергетику. И не думайте, что вы пойдете там куда-то более мужские направления. Нет. Не забывайте, что танцевать нам обязательно нужно. Обязательно, чтобы работали и бедра, и ручки, и все тело. Я уже готова. Все. Давайте проведем тренировку. Да, вот мы бы с удовольствием, но уже время эфира подходит к концу. Амир, от вас хочется услышать что-нибудь такое мотивирующее, позитивное, глядя вот в камеру для наших телезрителей, что-нибудь вот кустанайцам скажите. С удовольствием. Кустанайцы, я вас люблю. Я ваш проводник в мир фитнеса, танцев, спорта, красивого тела, прекрасного настроения. Желаю вам от души заняться здоровым образом жизни, не сомневаться в себе, всегда регулярно посещать тренировки и, конечно же, быть молодыми, здоровыми. А для этого что нужно? Двигаться. Движение – это жизнь. Поэтому жду вас. Вы знаете, куда приходить. Всем здоровья! Амира, большое вам спасибо. Я желаю вам побольше таких вот позитивных людей, как вы, чтобы заряжались от вас, хорошили и как можно больше знакомились с зумбой. Спасибо. Спасибо, вы какие классные. Спасибо. Супер, супер. Калай, Настя, остынь, зумба говорим, зу? Все, идем с тобой заниматься зумбой. Болдово. Ал, құрметті көрермендер, қазір шамалы бір үзіліске беретін боламыз. Арнамызда сіздерге дайындаған қызықты сырлы сұхбаттарымыз бар. Бізбен бірге болыңыздар. Но вы не переключайтесь, впереди у нас еще много интересного.
После Амира, конечно, я думаю, каждый, абсолютно каждый костанайц, кто сейчас смотрит наш эфир, уже зарядился позитивом, а впереди еще много позитивного и интересного. Кто у нас в следующих гостях, расскажет мой соведущий. Я осындай бір көтерінгі көңіл күйден кейін, екіншіліктің қонағында келіп жетті, Байғонысов Дәуіт, осы қазіргі өніріміздегі тафтинг деген жаңа саланың, яғни кілем тоқудың шебері десек болады. Қош келдіңіз.
қош келдіңіз. Қайырлы күн. Бүгінгі студия шақыртқаныңызға үлкен рахмет. Көңіліңіз қалай? Қалай жеттіңіз? Көңіл күйім әдемі, жақсы жеттім. Бүгінгі ауа райы шамалы суық болса да, көңіл күйім жақсы. Негізі бұл тафтинг, бұл саласы, бұл техника болып келеді. Бұл саласы ақшта, Джорджия қаласы, Далтон деген қалада пайдаланған, кілем жасаушылардың пайдаланған техникасы. Негізі бұл ежелгі техника, бұл жылы киімдерді тоқу, сол техниканы пайда болған. Негізі ТМД біздің ТМД елдеріне енген осы бір 2 жылдай көлемінде. Сол қазіргі айналысып жатқан ісім. Сол өзімді былай шамалы айтып кетсем, өзім Қостанай өңірлік университетінде оқимын, журналистика факультетінде сіздердің болашақ әріптестерімін. Сол ал жалпы осындай кілем тоқу өнеріне қайдан келдіңіз? Қалай қызығушылық қайдан артты? Бұл негізінде қызығушылық әлеуметтік желіден пайда болды. Осыдан бір жыл бұрын, сол кезде оқу жүргенде, жаз айларында, демалыс айларында осы әлеуметтік желіден осы тафингтің көптеген видеороликтер түсіп, осы рекомендация дейді ғой. Сонда көріп, осы басында әрине шетелдердегі осы тафтишілердің істерін, жұмыстарын көріп, осыған біртүрлі қызығушылық пайда болды. Қалай істелінеді, неден істелінеді. Содан әрі осы біздің ТМД елдерінің, Ресейдің көптеген тафтишілерінің жұмыстары сол уақыт арасында бір өзіміздің алғаш Қазақстанға келген бір жас тафтиші бар екен, осы тафтингті Қазақстанға келген. Сол оқыған жігіт, Рауан деген жігіт, сол Алматыда тұрады негізі. Сол жігітпен тілдесіп, хабарласып, телефон арқылы жазысып, осы сұрақтар қойып, бұл қалай істелінеді, бұл тафтинг деген не деген сияқты сұрақтар қойылып, сондай бір-бірімізге байланыс орнатып, бір-бірімізбен сол кісі бізді осы шілде айында, яғни тамыз айында бізді Алматыға шақырды осы бір жетілік. Сондай біздің тафтингтен оқуға, сондай бір тәжірибе алуға өзіне шақырды. Содан бері барып, біз өзім негізі бастаған үш баламыз негізі. Қасымда тағы екі дос балам бар, олар қазір Қостанайда емес, ол балалар қазір Астанада бір бала оқуымен, бір бала жұмыспен, ол қазір Қамысты ауданында жас маман болып істейді, мұғалім болып. Сол бастап кеттік, енді жарты жыл болды осы салада кілем тоқып жүргенімізге. Осы енді сол осындай кілемдер жасаудамыз қазір. Ал жалпы қазіргі таңда қоғамның қызығушылығы қандай осындай кілемдерге? Қоғамның қызығушылығы айтсақ, қазіргі таңда біздің өңірде осы солтүстік өңірде бұл аса дамымағандықтан бұған өте көп тапсырыс жоқ, бұған қызығушылық өте көп ондай жоқ. Яғни мынау Алматы өңірінде, біздің оңтүстік Қазақстан облысында бұл қатты дамып келе жатыр қазіргі таңда, бірақ біздің өңірде әлі шамалы не жоқ, ондай тапсырыс жоқ, қатты дамып келе жатқан жоқ. Бірақ біздің осы өңірде дамытып қазіргі таңда осы көптеген әлі біз реклама дұрыс жасаған жоқпыз ба, әлде осы біздің өңірге әлі таргет дейді қазіргі таңда, соларды жасап білмеймін қазіргі соны қазір дамытуда үстіндеміз негізінде. Сол қазіргі жасап жатқан ісіміз. Я настолько влюбилась в вашего Мишку. Видите, я теперь его из рук не выпускаю. Друзья, ну посмотрите, какой он большой и красивый. Сделанный своими руками. Просто реально очаровательный Мишка. Мне даже из-за него не видно. Ал осындай өте керемет, өте бір татымды дүниелерді қайдан жасайсыздар? Идеялар келе ме жалпы? Бұл негізі тафтинг, біз кілем тоқығанда негізі 3 процестен тұрады, яғни 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең ол, яғни қазіргі таңда біз палатно дейді, ткань дейді, палат тафтинг бай ткань, ол яғни мата тафтингті арнай жасалған, ол Қытайдан алады біздің. Соны біз рамаға тігіп, әлде қолдан жасаймыз, раманы ағаштан ба, соны жасаймыз. Соған тартамыз да, натягивать бірінші процесс, ол, яғни проектор алқылы өзіміздің эскизімізді, суретімізді сол тканьға саламыз, яғни түсіреміз да проектор арқылы, соны сызамыз. Қошымын қалып тұрамыз. Ойа, қошымын қалып тұрамыз. Негізі идеялар, бұл қарапайым идеялар, бұл өте күрделі емес. Күрделі де идеялар бар, яғни 2D форматында аламыз. Адамның кезген фотосын, кезген әр нәрсен 2D форматында соны аламыз да, яғни тканьға түсіреміз, проектор арқылы.
сосын қара марка арқылы сызамыз жаңағы проекторды. Ол бірінші кезең аяқталды. Екінші кезең, біз яғни тафтингі пистолет дейді, тафтингті пистолет болып кейді, ол өзі сондай екі түрлі болып кейді, ол пляжаларын алған, және петле ой дейді, сондай екі түрлі болып кейді. Біз иірме жіп дейді, қазір иірме тоқыма жіп дейді пляжа, пляжа арқылы. Тоқыма. Иә, жаңа тканьға жазылған нені эскизді аламыз да, тіге бастаймыз. Тігу процесінде біз басында біз оны негізі ең шамалы кіші бөліктерін жасаймыз, үлкен бөліктерін соңында ғана қалдырамыз. Яғни кіші бөліктерін точно ясно деп көрсету үшін, анық көріну үшін, иә, біз бірінші сол жерлерін тігеміз да. Келесі процесс ол зачистка дейді. Зачистка ол кілемді тоқығаннан кейін үстін, яғни тример деген бізде аппарат бар, үстін ярлаймыз, яғни тримермен. Яғни қазіргі таңда осы тафтинг саласында 3D моделирование деген бір сондай техника пайда болды жаңадан. Ол яғни жаңағы ішінде бөлтен ғой, мишканың көзін соны анық көрсету үшін мынау жан жағын да кесу, мынау ішіндегі нелерін, суреттерін кесу үшін, анық көріну үшін мынау яғни арасын былай өрлейміз. Яғни өнімі өрлегеннен кейін артына жаңағы клей жағылады, акрилді клей дейді. Ол яғни пляжаны тоқыма жіпті бір біріне ұстау үшін, яғни артынан клей жағылады, ол кебет, сосын артынан задний фон дейді, оны немен матамен, фетра деген матамен оны әрлейміз де клем дайын болады. Ал жалпы осындай бір көз майын тауысып істейтін өнерді қаншалықты игеру, қаншалықты қиынға түсті? Негізінде жаңағы біз басында біз өзім дос баламыз, жаңағы үш бала, өзіміз ойладық, біз өзіміз басында бастап көрейік деп, ешқандай тәжірибесіз, ешқандай барып оқымай. Бұл негізінде саған көп өзінің нелері бар, кішкентай детальдары бар, бұны білетіндей. Өйткені жаңағы көптеген басында біз тіккенде, өзіміз даже үйреніп келгенде де көптеген қателер болды жасалған басындағы кілемдерде. Бұл негізінде өте қиын. Біз тәжірибе алып келгенсін, жаңағы кәсіби алып келгенсін, бізге шамалы жеңілдеу болды бұл мамандықты игеру. Қазіргі таңда мен толықтай осы мамандықты игердім деп айта аламын, себебі осы жарты жыл болды осымен айналысып келе жатқаныма. Ал қарапайым жай қолдан бастайын деген, бұл өзіне қиындау болады шамалы, өйткені бұның детальдары көп, шамалы жаңағы бастағанда қалай істеу деген. Қандай болсаң да кәсіби шеберлікті талап етеді. Иә, кәсіби шеберлікті талап етеді. Ал жалпы осы бір кілемшені, бір орташа міне мынау аю секілді кілемшені тігу үшін қанша уақыт мерзімде тігесіз? Бұл негізінде жаңағы егер тапсырысқа түссе, егер былай тез істесең, өзіңе кісең, бұл бірінші күні жаңағы эскизін сызып кілемді толықтай тігіп шығуға болады. Тігіп шығамыз толықтай. Келесі күні оны артын задний планды клейлеп, яғни ол клей қату керек. Өзінің мерзімі бар, оның бір енді клейге байланысты, ол клейдің әртүрі бар. Яғни бір 4-5 сағат кілемде. Негізінде біз крем істегенде біз кремді күні бойы тоқимыз, яғни тігеміз, сосын түнге клейлеп қалдырамыз. Таңертеңге дейін дайын болады, яғни крем дайын тұрады. Сосын келесі күні кремнің үстін зачистка өткіземіз, 3D моделирование істеп өзін, сосын артық задний план істейміз, сол 2-3 күн шамасында сол крем дайын болады. Бұл негізі бұл кремдер, бұл ең кіші көлемді кремдер. Біз қазіргі таңда ең үлкен дегенде 1,5 метрге 1 метрлік кремдер, яғни үлкен кремдер 2 метрге 1 метрлік крем тоқуға болады. Қазіргі таңда мен өзім 1,5 метрге 1 метрлік крем тоқып жатырмын, ол енді үлкен крем. Ол қанша уақыт алады? Ол енді 1-7 шамасында уақыт алады, өйткені үлкен крем тоқу да осындай, оның көптеген детальдары көп, өйткені сурет бұндай қарапайым емес, күрделі сурет онда. Көптеген онда жаңа тоқыма жіптің де түстері көп. Мында мысалы 2-3 түсті ғой, а онда 20-ға шақ түс бар сол кілемде тоқып жатқан. Үлкен бір ізденісті талап етеді дейсіз ғой. Иә, ол не
онда көптеген детальдар, яғни он бұл кремден тоқуы, өзіне ол клем тоққанда ол бөлек тоқылады, оның техникасы шамал бөлек болады. Енді бұнда бұл қарапайым, бұнда шамал детальдар жоқ, кішкентай алаңда шамал детальдар өте көп болғасын, оған өзінің бір не подходтар керек, өзінің сондай клем тоқуға сондай білу керек әрине бұнда. Өте керемет. Ал енді құрметті көрермендер, біз осындай бір сырлы сұхбатымызды шамалы бір үзіліске әріптестеріміз дайындаған Айдарға беретін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Не переключайтесь. Поэзия мені мен егізбедің, сен мені сезесің бе негіздедім. Ала ұртқан таңдардан сен іздедім, қара ұртқан таулардан сен іздедім. Сен іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сен іздедім жоғалған замандардан, сен іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасынан да. Сен бе дедім, ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көк жиек пен көк жиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан. Сен іздедім жадырау жабығыстан, сен іздедім зеңбірек гүрсілінен, күннен түннен гүлдердің бүршігінен. Қуаныштан түршігу, күрсінуден, жүректердің іздедім дүрсілінден. Сен іздедім, сезімге у шараптан да, минуттардан іздедім сағаттан да. Сен іздедім, іздеймін тағат бар ма, сені маған егіз ғып жаратқан ба. Тобылтыңыз бағдарылмасы өз жұмысын әрі қарай жалғастыруда. Ал енді Дәуіт Мұрса, келесі қойыр сұрағым болсын. Бұлай жалпы оқу жүрсіз деп атысын. Жалпы оқу мен жұмысты осы бір жан қалауында алып жүріп қаншалықты екке мен басыныстан соға кетет деп, ол қаншалықты расы сіздің жағдайыңызды? Жоқ, оқу мен ешқандай андай проблема болатқан жоқ. Енді барлығы жақсы. Қазіргі таңда енді бірінші курс студент болғасын, шамалы оқуға былай көп уақыт бөлемін, себебі шамалы бір адаптация дейді, сондай уақыттан өтіп, кішкене оқуға да былай мұғалімдермен де тіл табысып. Енді қазір өте көп тапсырыс жоқ, сондықтан клеммен, ондай тапсырыспен өте қандай не кешке келемін, сол үйде сабақтан кейін уақытым болғанда тігемін, сондай. Абылай қатты не жоқ. Кейін тапсырыс болып қалғанда әрине уақытында тапсыру үшін әрине енді түні бойы істеймін, енді өзімнің жұмыс орным болғасын, кәсібім болғасын. Сондықтан сол. Ал жалпы осы бір өнерімізге келген бұл жаңалық деп білемін. Сондықтан да ал жалпы осы бастаған кезде құрал жабдықтарды, осы істейтін материалдарды қаншалықты қолжетімді болды алу, немесе қайдан арнайы тапсырыспен алдыңдар ма, қалай болды жалпы? Бұл негізінде барлық материалдарды, осы құрал саймандарды біз көбін жаңа Алматы алғанда сол Алматыдан алып келдік. Ол жақта, яғни жаңағы аманаға айтқан жігіт, ол сол кәсіппен өте толықтай алынсады. Ол жаңағы материалын да сатады, жаңағы құрал саймандарын сатады. Содан құрал саймандарын алып, материалдарын көбісі, материалдарды осы жақтан алдық қостанайдан. Құрал саймандарын, яғни жаңағы тафниктің пистолетті, сосын триммерді, тағы да андай ниткі деватель деген бар, сондайларды барлығын сол жігіттен алдық. Ал қалған материалдарды осы өңірімізде өзімізде бар. Бірақ жаңағы ткань ол заказ әдейі Қытайдан әкелінеді, Қытай елінен. Оның өте қатты проблема болған жоқ. Сол. Ал жалпы осы енді алдағы уақытта қасына адам алып, немесе бір әрі қарай осыны үлкейту жоспарда бар ма? Кен ауқымда шығарып? Жоспарда бар әрине. Қазіргі таңда бұл өзім бір арнайы өзіме жеке бір сондай бір тафниктің бір өзіме бір шеберханасын ашқым келеді. Өзіме енді
ыңғайлы болу үшін, өзімнің жеке орным болу үшін, жұмыс орны болу үшін сондай бір ой бар негізінде, бірақ оған көп жұмыс керек әрине. Және тағы бір ой бар әрине, болашақта ол осы Тафтинг үйірмесін ашу, осы біздің жас буынға, біздің қазіргі таңдағы сол үйретіп, яғни кілем тоқудың жаңа түрін. Бұл негізінде кілемдер, Тафтинг кілемдері қазіргі таңда тек қана декор ретінде қолданылады, яғни сәндік ретінде. Бірақ яғни жерге төсеуге болады, сосын қабырғаға да ілуге болады. Сондай болашақта көп негізінде сондай бір ойлар бар, бірақ оған көп жұмыс керек, көп еңбек қажет болу үшін. Сол бойы. Осы бір мынандай дүниені жасап шығару үшін бір өзінің қызығушылықтан бөлек тағы бір жаңа айтып кеттің өзі кәсіби біліктілік керек деп. Осы кәсіби біліктілікті бір орында қалып қалмау үшін қайдан білім аласың жалпы? Ютубтардан қарайсың ба немесе? Иә, бұл әрқатай кәсіпті осындай жаңа тафтишлердің қазіргі таңда әлеуметтік желі өте ыңғайлы қазіргі таңда бақ болып жатыр ғой. Сол барлығын сол ақпараттан сол әлеуметтік желіде аламын. Негізі жазып тұрамын жаңағы тафтишлермен, өзге елдің мысалы ресейдің тафтишлерімен, біздің елдегі тафтишлермен жазысып осы білісіп тәжірибе алмасам. Бұнда көптеген жаңашылар, жаңа адам бір осы тафтингке бір жаңа бір техникалар ма өзіне бір тән пайда болуда қазіргі таңда да. Соларды өзінің уақытымен бірге сол техникаларды үйреніп соларды өзіме қабылдап қазір үлгеріп жүрмін барлығына. Енді әрине әлеуметтік желіден де көріп жүрмін. Бұл негізде әрі қарай дамытуда біз қазіргі кезде бұл тафтингтің осы крем ғана тоқымай мынау айнаға, яғни айнаға эскиз жасап, яғни сыртын әрлеп жатыр осы тафтингпен. Тағы бұл жаңадан келген техника бұл. Қазіргі таңда жаңағы жас тафтишілердің әлем бойынша сондай бір ойлап табып жатқан бір жаңа бір бағыты осы. Тек қана осы кілемшілерге ғана тоқтап қалмайды. Және тағы да бір арманым осы қазіргі таңдағы осы өзімнің күрделі, өзіме бір қиын жасалған деген сияқты сондай кілемдерімді бір выставка деген сияқты көрсетіп, халыққа осылай таныстырып, осы тафтингті өйткені көптеген мысалы үлкен сала кісілер болсын, мысалы үлкен буын болсын, олар бұны әлеуметтік желіден өте көрмей қала ма сондай. Бұған да көп реклама керек әрине. Алдағы мақсат осы негізінде. Ал жалпы жаңа айтып кетсін, тафтингтің осы заман ағымына сай өзгеріп отырады, иә? Бағыты болсын, жасалу мәнері болсын. Ал алдағы уақытта сен мысалға тек қана осы кремшілерді тоқымай жаңа айтып отырсың, айнаға крем тоқу деп. Ал мысалға қарапайым диванға болсын, басқа бір сыртына қаптауыш ретінде ондай бола ма жалпы? Ойда бар ма? Иә, біз осыдан бір ай бұрын осы хабарласып жаңа інімен осыны бастаған сол айтады маған, мүмкін бір машинаға арнап бір коллектор жасаймыз деп. Иә, сондай бір ойлар болды, көп ойлар яғни. Яғни оған да көп жұмыс керек ондай негізінде сондай бағытта. Яғни мынау қазіргі таңдағы мындай да ұсыныстар болды бізден сауда орталықтарына, мысалы бутиктарда мысалы өзіне логотипімен де кремшелер жасау. Көп негізінде бұл салада бағыттар көп өте. Соның барлығын игеруге сол уақыт керек енді. Соған бір көп еңбек керек қазіргі таңда. Бірақ енді өзім жалғыз болғасын бұны қазір көптеген жұмыстар атқарылмай жатыр. Шындыққа келсек. Ал былай жалпы тафтинг өнері кез келген салада қолдануға болады дейсің ғой? Иә, шамалы ой жүгіртіп бір креатив қосып шамалы. Иә, өте бір керемет. Ал енді жалпы болашақта осы бір тафтинг саласынан бөлек немесе тафтинг саласы бойынша ма қандай жоспарлар бар нақты түрде? Нақты түрде осы қазір осы бір өзімнің аудиториямды тауып алу қазіргі таңда. Өзімнің осы саладағы қызығушылық туғызатын сол басты міндет қазіргі таңда өз аудиториямды жинау. Осы яғни кеңінен тарату осы техниканы. Тек қана біздің өңірге емес, мынау қазіргі таңда
осы өңір, басқа өңірлерге тарату, көп өңірлерге бұл техника қолданылмайды. Бұл техника осы, тек қана осы бір екі жыл көлемінде біздің елімізде. Кеңінен ауқымды тарату қазір. Осыны... Толықтай солтүстік аймақтар болсын, орталық аймақ болсын. Кенейтіп, иә, алдағы уақытта осында егі бастады. Тағы да бір айтатын жайт, қазіргі таңда бұл бұған да қызығушылық тауып алады көп жақтан, бірақ қайтып алады. Орта жолдан осыны маман осы техниканы игермей, қиындығына шыдамай тастап кетіп жатыр. Көп ондай жағдайлар болып жатыр. Яғни көбісі бұны былай шындық келесек, бір кәсіп ретінде ашуда. Яғни бір тапсырыс жасап, тапсырыс болмай, немесе өзінің дұрыс кремдер шықпай, өзінің сондықтан көбісі осы техниканы бастап, тастап кетіп жатыр. Ондай мысалдар көп, мысалы. Ол үшін жанғалау болу керек дейсіз? Иә, осында жанғалау, иә, қызығушылық туу керек. Яғни тек қана кәсіп үшін ғана емес, бір өзінің бір іштен бір осыған бір сүйіспеншілік па, сондай туу керек негізінде. Өте керемет. Ал жалпы енді осы сізді көріп отқан көрермендерге қандай бір кеңес айтасыз, немесе ізгі тілектеріңізді білдіріп қойсаңыздар болады көріп отырған көрермендерге? Осы айтарым барлықтарына, біздің жас буынға негізінен осындай жаңадан тек қана бұл тафтинг үйірмесін емес, бала кезден осы өнерге бейім болыңыздар. Себебі өнер деген ол ешқашанда өзінің бағасының кетілмейді. Өнерлі адам ол өрге жеттік. Осындай техниканы үйретуге маған хабарласып, егер білгілерің келсе осы техниканы үйретем. Келіңіздер, өзінің кәсіби сабақтарымды берем. Болашақтаға осы тафтинг саласын көркейтуге, өзіміздің елімізге саланы дамытуға шақырамын сіздерді барлықтарыңызды. Өнер сатылмайды, өнер бағаланады дейсің. Бағаланады, иә. Осы бір бастап жатқан ісіне сәттілік тілеймін. Алдағы уақытта да болашақта биік белестерден көріп, осы бір осы сала бойынша бір айқын жетістіктерге жетіп, кәсібін дөңгелей берсін дегім келеді. Бізге уақыт бөліп келгеніне көптен көп рахмет айтамыз. Ал енді құрметті көрермендер, біздің келіп жеткен қонақтарымыз да тағы бар. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Но сейчас внимание на экран, но после нас ждет много интересного. Толықсығаны бағайсың, жүзген арман көгімде. Үзілуге шақарайсың, от қорайсың. Сәби дейсің жаңа туған, жан жүрегі таптаза. Бір мен үшін жаратылған, дара тұлғам. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймадың. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимадың. Отым олып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отым олып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Шалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай. Іздемей-ақ табылғайсың жанымнан. Тілегімді ал қабылдайшын, жаңылмайсың. Көңілімнен алдың орын, өмірімен өрдердің. Сенде соғар мәңгі менің жан жүрегім. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймадың. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимадың. Отым болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отым болып күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай.
сыйладың ай. Сүй жаным ай, жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. От болмалап күй жаным, ыстық демді сүй жаным ай. Жалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Как я уже сказала, впереди у нас много интересного. Сейчас будет еще одна занимательная, интересная тема. Рахат сейчас расскажет, о чем будем говорить и кто у нас сегодня в гостях. Я бізде тобылтынсы бағдарламасында тек бағдарламаның өзі әдемес, келген қонақтарымызбен жүргізушілердің өзі әдемі. Сондықтан да осы бір әдемі қонақтарымыздың легі Айгүл Амандықова, Қазақстан ауыл әйелдері қоғамының мүшесі, Қазақ тұлпары ат Қостанай жылқы заводының төрағасы. Қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Ал жалпы осы ең бастысынан сіздің салаңыз өте көп қамтып жатқан. Жалпы Қазақ ауыл әйелдері қоғамынан бастасақ, осы қоғам қай жылы құрылды, қалай мүше болдыңыз деген секілді? Иә, осы біздің қоғамымыз ауыл шаруашылығы келетін болсақ, ол жыл сайын форум өтеді. Сол 2020 жылда ол үшінші форум болып жарияланды. Негізінде сол 20-шы болса, 2017 жылдан бастап жұмыс жасап, осы біздің әйелдер ауыл шаруашылығы жұмыс жасап, предпринимательство дейміз ғой, соларды қолдауға үшін сол негізінде осындай қоғамы бар. 2020 жылы сол мен мүшесіне кірдім. Осы кітап мен сізге әкеліп жатқаным, я сол үшіне 100 әйелін тарихи деп қосылған негізінде кітап шыққан. Сол туралы мен жылқы бағытынан кіргем, енді қосына жылқы тұқымынан жұмыс жасағанда. Университетте жұмыс жасағанда осы қосына жылқы тұқымын тастамай, оны қолдап, қалай енді ауыл шаруашылығы дейміз ғой, жылқы зауыты біздің ат спорттық деңгей бағдарламасында. Біздің осы төрт кітапты әкелген, қандай жұмыс жасауға деп осындай бағытта істейміз. Ал осы қоғамға кіру үшін қандай ғылыми жұмыстар атқарылды, қай елдерге мүмкін барып келдіңіздер? Сол туралы айтсаңыз. Иә, жақсы. Осы кітапқа, осы қоғамға кіруге мен қалай кірдім. Негізінде ғылыми нелеріміз де көп, бағдарламаларымыз. Қостанай жылқы өсіруді ғылыми жағынан, сосын посольство Франция дейміз ғой, Франция елшілігіне осы Қазақстан бойынша 80 астам әйел қатысып, мен сол конкурсты ұтып алып, мені енді посольство Франция өз сол Париж қаласына шақырып, іссапарға бүкіл қалай енді асыл тұқымның жылқыларды өсіру жағынан
ипподром жағынан қалай жұмыс жасайтын, соған мен сапарға барып келдім. Осы жақында ғана келдім. Қостанай жылқысын Париждің қақ төріне хабарладың дейсіздер? Хабарладым. Осы, өзіміздің еліміздің ең жалғыз тұқымымызды айтып, жарияланып, осылай-осылай біз бармыз. Осында жұмыс бақында енді алдыда да бір жоспарымыз бар, бір жұмыс, енді технология трансфер дейміз ғой, соларды жұмыс жасаймыз. Ал оған осы болған іс-шараға қанша мемлекеттен адамдар келді, сол туралы айтса кетсеңіз жалпы, іш қалай болды, қалай таныстырдыңыздар деген секілді аударма жағы бар сол туралы? Мысалы, біз сол посольство Франции, Израиля дейді сол конкурс жарияланды, тек қана осы Қазақстанға біздің сол 80 әйелдер қатысты. Сол 80 әйелден мен ұтып алдым, мен жалғыз бардым. Сол Парижде мен жалғыз болдым. Арнайы байқау болды ол Қазақстан үшін? Арнайы, иә. Өте керемет. Ал жалпы енді айтып жатсыз, осы бір жылқы сауытымен айналысып жатырмын деп. Жалпы басынан бастайықшы, жылқыға деген қызығушылығыңыз қайдан артты бұл салаға келуіңізге? Иә, мен осы жылқыларды мектепте оқығанда бірінші рет көрдім. Осы сол жылқы зауытына барғанда көрдім. Сол кезден махаббат деген оянып, сол жылқыларға, жылқылармен жұмыс істеп, өзім сонда уже қалай айтам. Қызығушылығым басталды. Иә. Сосын университетке түсіп, сол кезден 2000 жылдан. Вопрос. Ага. Такая успешная книжка. Да, мне да. Она так понравилась. А вот есть ли у вас свой личный какой-то секрет успеха? Конечно, обязательно. У каждого человека, я думаю, что есть. Поделитесь им. Во-первых, нужно любить свое направление, свою работу. Работать с желанием, с таким вот, с огромным желанием. Тогда все получится. Все-таки самое главное – это любовь к своему делу. Любовь, однозначно. Понятно. Тогда понятно. Ал, осындай сүйіспеншілікпен, мысалға, отбасымен, осы жұмыс саласын алып жүру қаншалықты қиынға соқпай ма, жалпы? Әрине қиын. Бәрі менен сұрайды, неге әйел болып осы қиын саланы алдыңыздар деп, енді жылқы ғой. Спорттық бағыты дегеніміз. Бірақ мен ол жұмысты жақсы көрем, дегенмен де солай қиын емес маған. Өте керемет, бұлай қарап отырсаң, жылқы саласы әйел адамға бөлек ер адамның өзіне айналысу үшін өте қиын бір саланың түрі болып табылады. Ал жалпы қазіргі таңда қандай бір жаңашылдықтармен, өзгерістермен көрермен қауымға қуанта аласыз? Иә, әрине, осы Қостанай жылқы зауытынан келетін болсақ, 1951 жылдан апробацияны өткен бұл тұқым. Әр 5-10 жыл сайын госплем книга дейміз ғой. Өйткені ол асыл тұқымды жылқы. Біз осында кітаптарды шығарамыз. Бірінші том, екінші том дейміз, үшінші том, төртінші, ең соңғы 5-ші том. Қараңыздар, қандай көп кішкентай біздің санымыз қалай азайып қалды. Сондықтан Ерол Қуанышпен енді 2021 жылда жол картасы бекітілген. Сол картамен біз жұмыс жасаймыз. Осы 22 жылда көріп отырған шарсыздар, ат жарысы болды бізде. 6 күн, мысалы, бір айда бір күн деп атаймыз біз ғой, 5-6. Енді 23 жылға мен осы Астана қаласынан жаңа кеше келдім. Сол нелерге, кәсіпорындарға кіріп шықтым, министерстволарға кіріп шықтым. Осы 23 жылға біз жоспарда осы ат жарысты жыл сайын өткізуге. Өйткені ол бұл племенное испытание дейміз ғой. Ат спорттық жылқы сол сынақтан өтпесе, енді ол жарамды, жарамсыз солай. Вопросы сыпятся у меня сегодня. Я так люблю просто лошадей. Вот у меня сразу возник вопрос. А в чем особенность именно наших вот кустанайских племенных лошадей? Их преимущество?
Да, кустанская порода, она очень уникальная. Она у нас единственная отечественная порода верхово-упряжного направления, единственная, которая была выведена путем сложного воспроизводительного скрещивания на основе казахских маток джабе. Вывели, да, скрещивали орлово-ростопчинских, стрелецких, буденовских жеребцов. То есть это все получается смешано? Один этап скрестили, отобрали, отбор сделали жеребят. Жеребят, представьте, взрастили, их дальше скрещивали с буденовцами, также отбор сделали. То есть 65 лет велась кропотливая селекция. Ого. Да, обратно отбор сделали. Этих кобылок обратно зарастили до воспроизводительного, то есть пика, да, 3 года и старше мы имеем право случать кобыл, да. И скрыли буденовских дальше, потом обратно отбор сделали буденовских, чтобы вот эта рубашка, масть, мы же говорим, рыжая, в основном она рыжая, с отметинами белыми на лбу, с белыми гольфиками, как бы в основном бывает, встречаются, либо на передних, на задних ногах. Это вот такая селекция шла, а потом уже для повышения резвости, уже в конечном этапе селекции добавляли, приливали кровь жеребцов чистокровной верховой английской породы. И вот. И по испытаниям уже, если мы поднимемся всю документацию, они скакали на московском ипподроме, и пятигорском ипподроме, то есть на всесоюзных этих испытаниях участвовали по всему, как бы вот нашему, да, СССР, они и как бы чемпионы завоевывали, вот такая кропотливая работа какая была большая. И они стоят на втором месте по резвости после чистокровной верховой английской. И плюс она, то есть на гладкие дистанции, то есть мы лошадь делим на две, да? А вообще вот три типа был: степной, основной и верховой. Степной он как ушел, как бы линия ушла, потом степной это, как мы же говорим, тебеневочный, да, вот выпустил, и она пасется, меньше как бы вложения денег. Вот основной это вот в упряжи, потому что это раньше было как бы популярно, да, упряжь, не будет упряжи, не будет и работа, и верхом. И вот верхом это делится на галоп. Галоп – это короткие дистанции от 1000 метров до 300-200 метров. И длинные – это, получается, уже аламан-байга, который вы все знаете, да? И вот именно наша кустанайская порода, она выносливая. Сама выносливая. Да, у нее на аламан-байга, получается, открывается второе дыхание. Вот, по пробегам тоже у нас жеребец-червонец на 100 километров, у него никто еще мировой рекорд не побил. В этом году, вы сами знаете, у Дала Жорога был марафон, а Нурсултан куда они вот едут? 1200 метров, да, километров? Туркестан. Маршрут. Вот. То, ну, что так, они ведь требуют такого еще ухода? Конечно. Это тренинг, это кормление. Это должны подготовлены быть кадры, которые знают, как подходить к лошади, как ее ковать, как ее кормить, поить даже, потому что вода тоже имеет, как бы, это у нас племенная лошадь, она должна выращиваться по своим, как бы, требованиям. Вот такое направление. Также еще у нас она чем уникальна, что ее можно использовать на конкур, прыжковые качества. Она очень развита вот в Алмате, в конезавод Панфилова. Там у нас частный жеребец Тамерлан кустанайской породы. Он чемпион именно по конкуру. Я в это лето съездила, посмотрела его, я как бы его... И можно, если еще раз с вами поеду? Так можно, люблю лошадей, да. Я его нашла в Инстаграме, когда вот увидела, я по экстерьеру, я поняла, что это кустанаец. И когда я написала им в личку, да, действительно... Наш. Это наш. В свое время он туда, как бы, родители туда уехали, вот там он родился. Вот от конематки кустанайской породы. Вот. И еще одно направление национальное, как мы любим, да, кокпар. То есть в этом, то есть тоже мы можем подобрать жеребцов, тоже сделать такую селекцию, чтобы были высокие, рослые, мощные, такие по экстерьеру, которые будут с характером, да, вот для кокпара. Поэтому вот наш единственный государственный конный завод ведет такую работу. Ну, в свое время он немножко как бы вот отстал по селекции. Ну, мы сейчас нагоняем, ведем данную работу. Ну, и надеемся на увеличение поголовья. В этом году у нас мы закупили уже почти 7 голов. Сейчас еще на подходе 3. По задаче у нас стоит закуп 10 голов, потому что у нас конный завод поголовье уменьшилось. Вот. Понятно.
қостанай жылқысы қай салада болмасын өзінің үздік екенін дәлелдеуде дейсіз ғой. Дәлелде. Ал жалпы осы баптау бойынша енді асыл тұқымды жануарларды, жалпы мысалы әсіресе тұлпарларды, осы қостанай жылқыларын қалай қаншалықты бабында кішкентай кезінен бастаймын, немесе бір асыл тұқымды жануарларды сатып алғаннан кейін тұлпарды, оны қалай күтімі қалай жалпы? Иә, осы күтімге келетін болсақ, панитировка дейміз ғой біз. Осы біз биелерді біз маусым кезінде шығарамыз. Біз нелерге олар жайылымда жүреді құлындармен. Ал бап нелерге тренинг отделение дейміз ғой, айырлармен олар жылқы зауытта тұрады. Бізде как у нас смешанное содержание, конюшня пастбищное содержание. То есть мы и применяем пастьбу, чтобы же ребята окрепли, да, сухожильно-связочный аппарат. И конюшня это у нас, который в тренинге, и которые жеребцы-производители, они как бы физически не могут находиться с кобылами. Uh-huh. Вот суан келетін болсақ, асыл тұқымында, осы атьем дейміз, осы уже жеті айлықта біз тавро жасап, чипирование жасап, ол құлындардан биелерден аламыз. Бір-екі ай береміз оларға, өзіне қалыпына келуге, енді жем дейміз, шөп дейміз, өз бөлек тұрады. Айғырлар бөлек, кішкентай құлындар бөлек, бәрі бөлек нетемізді. Сол кезден групповой тренинг басталады бізде. Групповой тренинг дегеніміз не? Сол енді қалай кентер дейміз, енді жылқы шаруашылықта өзінің нелер терминдер бар. Негізінде ол орысша, қазақшасының негізінде біз енді литературный термин дейміз. Кентер, рысь, шаг, галоп. Сол схема бойынша ақырын-ақырын негізінде сол недоуздық дейміз, соларға үйретеміз, арқасына нелерді мата қойып, сол ақырында-пақырында үйретеміз. Ал бір жарымнан, уже бір жарымнан жыл бастап, екі жылға дейін ол индивидуальный тренинг. Бізде бапкеріміз бар, негізінде Игорь Бурымбаш дейтін Карманов, сол өз схема бойынша тренинг жасайды. Ал уже екі жасқа толғанда уже атшарысқа шығады. Екі жаста ол, мен жаңағы айтып кеттім ғой, 1000 метрден қашықтықтан бастап 3200 метрге олар сол қашықтарға дайындалады. Ал уже 3 жастан жоғары олар уже аламан бәйгеге дайын дейсіз ғой, қатысуға. Yeah. Ал жалпы осы жаңа айтып жатсыз, шабатын бәйге аттары бар, көк параттары бар, жаңағы секіріп конкурс деген секілді спорт түрлеріне қатысатындар бар. Оларды қайдан қарап білесіздер? Мысалы, мына жылқы көк парға жақсы екен, немесе құлын кезінен бастап осылай дайындау керек деген секілді, бәйгеге дайындау керек деген секілді қайдан танисыздар? Енді біз біздің бапкеріміз бар, ол кісі сол жұмыстармен айналысады. Біз енді бізде круг бар ғой, сонда біз шығамыз. Мысалы, май, июнь кезінде біз шығамыз да галоп жасаймыз. Сонда біз білеміз, қай неге қашықтыққа жарысады. 1000 метрге ме оған үлкені резвіс керек. Сонда біз уақытқа қарап, біз қараймыз, қай жылқы, қай неге бақытқа дайындалады. Ал біз енді жылқымызды біз азайтқаннан кейін, біз конкурға уже біраз жыл дайындамаймыз. Енді ол біздің жоспарымыз. Сосын көкпарға да біз нете қоймаймыз, өйткені біз енді жылқы санын көбейтуіміз керек. 100-ден астам уже жоғары болғанда, біз уже негізінде сол тренадиленді дейміз ғой, көбейтеміз. Осы мысалы 10 бас көкпарға кетеді, осы бас 10 бас аламанға кетеді, 10-15 бас гладкеға кетеді, и мысалы 5 бас конкурға қатысады деп осындай жоспарымыз бар. Ал енді осы сізді көріп отырған көрермен қауымға, осы бір жылқы саласымен қызығатын қоғамға, жалпы қазақ ат десе делебесі озып отыратын халыққа, сол көрермендерге ізгі тілегіңіз болса, айтар ойыңыз болса, мархабат, бірінші камераға қарап айта беруіңізге болады. Осы қостанай жылқы зауытынан сіздерге
қалай айтсам, жылқы шаруашылығымен айналысындар. Біздің университетіміз енді Қостанай Ахмет Байтұрсынов ұлынан мен мамам болып шықтым. Сол биотехнолог селекционер дейтін мен маманым. За технией негізінде осы бағытқа келіп, өйткені бізде мамандық өте аз сол салада. Бізге енді көп жұмысшыларға жет деген осы жылқымен айналысуға. Осы деген махаббатпен, тек қана осылай жұмысқа келіп, кетіп дегеніміз бізде жоқ. Бізде жан сүйетін спорт. Жан сүйетін, спорт сүйетін негізінде адамдар керек. Сол үшін осындай жұмыспен айналасындар. Көп-көп рахмет. Осы бір тығыз уақытыңызда бізге уақыт бөліп, эфирға уақыт бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Алдыға қарай, алға қойған мақсаттарыңыз орындала берсін, дами беріңіздер, шабар аттарыңыз көп болғай деп айтқым келеді. Амин. Ал енді құрметті көрермендер, өкінішке орай дейміз, тобылтынсы бағдарламасы өз мәресіне жетуге сәлақ қалды. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Но мы с вами прощаемся, до новых встреч, сау болыңыздар. Ай, ауылым, кімге құшақ жаярмын?